Еліміздің басты ақпараттық арнасы өз жұмысын жалғастырады. Студияда Дастан Мүрсәлім. Биыл Қазақ-Армян ынтымақтастығына 25 жыл. Ширек ғасыр ішінде достас мемлекеттер экономиканың сан саласында берік байланыс орнатты. Армения премьер-министрі Никол Пашинян егемен Қазақстан басылымына берген сұхбатында осылай деді. Кәнігі дипломаттың сөзін Қасым Жомарт Тоқаев құптады. Мемлекет басшысы Армен Пресс ақпарат агенттігіне сұхбатында екі жақты қарым-қатынастың қалтарысын қаузаған. Дегенмен бірге отырып келсе шешетін мәселелер аз емес. Осы мақсатта президент алдағы дүйсенбіде Арменияға ресми сапармен барады. Қазақ-армян қарым-қатынасының тамыры тым тереңде жатыр. Қос ел географиялық тұрғыда қиыспағанмен тарихында шендес тұстар көп. Әрі биыл осы ежелгі достықтың құжат жүзінде бекіп, сенімді дамып жатқанына 25 жыл. Сондықтан ел президентінің Арменияға алдағы сапары символикалық мәнге ие. Мұны қос тарап журналистерге берген сұхбатында атап өтті. 1999 жылы Қазақстан мен Армения қабылдаған іргелі мемлекет аралық құжат, достық пен ынтымақтастық туралы шарт Қазақ-армян көп қырлық қарым-қатынастарының сенімді іргетасын қалады. Осы жылдар ішінде біз оның ережелерін қатаң ұстандық. Елдеріміз бен халықтарымыз арасындағы байланыстарды жан-жақты кеңейтіп, тереңдетіп отырдық. 25 жылда тәтей басқан сәби соқталда жігітке айналады. Қазақ-армян ынтымақтастығының да көк жиегі ең. Экономиканың сан саласында берік, ең басты нәтижелі жұмыс бар. Айталық бір ғана сауда саттықтың көлемі 5 жыл ішінде 3,5 есе өскен. Былтыр бұл көрсеткіш 23%-ға ұлғайды. Десе де Қасым Жомарт Тоқаев алыс-берістің қарқынын арттыруға кедергілер барын жасырмады. Әрине, сауда көлемі біздің әлеуетімізге сәйкес келмейді. Бірақ бұған елдер арасындағы күрделі көлік логистикасымен байланысты объективті себептер бар. Дегенмен, экспорт пен импорт өзара сауданы айтарлықтай кеңейту үшін мүмкіндік бар екендігін көрсетеді. Жақында Ереванда өткен Қазақстан мен Армения кәсіпкерлерінің бизнес форумы осыны айқын көрсетті. Еліміз кейінгі 15 жылда көлік логистика саласын дамытуға дейін қойды. Соның арқасында Европа мен Азия арасындағы алтын көпірге айналды. Қазақстан аумағынан 13 көліктік дәліз өтеді десек, соның 5-еуі шойын, қалғаны автомобиль жолдары. Ал транзиттік әлеуетті арттыру үшін қойылған қаржы көлемі 10 триллион теңгеден асқан. Қазақстан үшін Транскаспий көлік бағыты қандай мақтаныш болса, Армения тарапына бейбітшілік қиылысы жобасының маңызы айрықша. Мұны Қасым Жомарт Тоқаев та айтты. Біз байланыстарымызды одан әрі тереңдетуге және кеңейтуге ниеттіміз. Осы жылы Арменияның Арарат және Арагацотун облыстарында Қазақстанның құрметті консулдарының қосымша кеңселерін ашу туралы шешім біздің ниетімізді 300-де растау. Астана мен Ереван сондай-ақ басқа да қалалар арасында бауырластық байланыс орнату бойынша қолда бар жоспарлар да осыған ықпал ететініне сенімдімін. Статистикаға сүйенсе, қазір елде Армения капиталының үлесі бар 400-ден астам компания тіркелген. Ал ол жақта 100-ге жуық қазақстандық бизнес субъектісі ісін дөңгелетіп отыр. Қос тарап алдағы уақытта кәсіпкерлік саласында серпіліс болады деп күтеді. Себебі шетелдік инвесторларға жағдай жасауға мемлекеттік деңгейде мән беріліп отыр. Армения көп векторлы сыртқы сауда саясатын дәйекті түрде жүргізіп келеді. Мұнда біздің Еуразиялық экономикалық одақ аясында Қазақстанмен преференциялық сауда режимі, сондай-ақ екі елдің сауда көлік бағыттарын әртараптандыру мақсатында көлік логистика әлеуеттерін ұштастыру мүмкіндігі ескерілген. Бұл қадамдар елімізді қазақ кәсіпкерлері үшін тартымды етеді. Осы орайда инвестицияларды ынталандыру үшін Армения мен Қазақстанның бизнес қоғамдастық өкілдерінің арасындағы тікелей байланыстардың маңызды екеніне тағы да назар аударғым келеді. Қазақстан цифрландыру ісінде көп елден көш ілгері, әзірге Орталық Азияда бәсекелес жоқ. Армения тарапы да қазір ақпараттық технологияны дамытуды қолға алды. Енді біздің елмен тәжірибе алмасу ниеті бар. Екі елдің жоғары технологиялық өнеркәсібінің өкілдері арасында өзара үлкен қызығушылық бар. Осыны ескерсек, бұл бағыттағы ықпалдастықтың нақты механизмдері мен формаларын анықтау жұмыстары таяу болашақта перспективті бірлескен жобаларға ұласады деп ойлаймын. Сұхбаттағы тағы бір маңызды һәм мәйек той Қазақстанның бітімгершілік миссиясы жайлы. Мемлекет басшысы бұл ұстанымнан айнымайтынын айтты, әрқашан тұрақтылық пен қауіпсіздікті жақтаймын деді. Армян-Азербайджан қатынастарын реттеу төңірегіндегі ахуал туралы мәселе туындай. Сөзсіз Қазақстан бұл тақырыпқа немқұрайлы қарамайды. Біз достас екі мемлекет арасында тез арада бейбіт шарт жасалуына мүдделіміз. Ереван мен Баку арасында берік және ұзақ мерзімді бейбітшілік орнату біздің еліміздің мүддесіне сай келеді. Бітімгершілік бастамалардың жақтаушысы ретінде Қазақстан бейбіт және тұрақты дамуға бағытталған кез келген күш-жігерді қолдауға дайын.
Достық пен сенімге құрылған Қазақ-армян байланысы бұдан былай да нығая түспек. Сүбелі сұхбаттан түйгеніміз осы. Бастысы ынта бар демек, сан салада ынтымақта болады. Назерке Тоқжан, 24 кезет. Мемлекет басшысы биыл 13-14 маусымға жоспарланған Астана халықаралық форумын өткізбеу туралы шешім қабылдады. Бұған елдегі жойқын су тасқынының салдарын жою және зардап шеккен азаматтарға көмектесу үшін басқа шараларға жұмсалатын қаржыны барынша үнемдеу қажеттігі түрткі болды. Президент форумға шақырылған қонақтар бұл шешімге түсіністікпен қарайды деп сенетін жеткізді. Астана халықаралық форумы өз жұмысын 2025 жылы жалғастырады. Егер де біз биыл осыны жылдағыдай өткізген жағдайда, әрине ол да бір әлеуметтік бізге бюджетке үлкен соққы болары сөзсіз. Өңірлерде орталық атқарушы органдарда өздерінің шығындарына қарау керек те, содан үнемделген қаражаттарды дәл қазіргі уақыттағы мемлекеттің мына бюджетіне ауыр соққы болып тұрған мынау батыстағы, мынау солтүстіктегі су тасқынына қарсы қаражатқа аударуға жақсы бір мүмкіндік. Елде таза Қазақстан акциясының ауқымы кең. Жұртшылық қала мен ауылды қоқыстан тазарту және көгалдандыруға бір кісідей атсалысып жатыр. Президент бұл науқанның бір реттік шара емес екенін, тұрақты түрде өткізіп тұру керектігін еске салды. Әсіресе тасқыннан зардап шеккен аймақтарды қоқыстан және қираған үйінділерден тазарту қажеттігін айтып тапсырма берді. Қызылордада өнер ұжымдары экологиялық акцияға үн қосып жатыр. Олар алдымен көркем сурет галереясы маңайын қоқыстан тазалап шықты. Кейін 200 шақты көшет егіп, саябақтағы ағаш қорын молайта түсті. Шығармашыл жандар енді өңірдегі тарихи ескерткіш, кесене, мемориалдық кешен айналасын жасыл желекке айналдыруды көздеп отыр. Еліміз таза болса, жанымыз да таза, деніміз де сау болады. Атадан мал қалғанша тал қалсын дейді, сондықтан да біз қуана-қуана кірістік бұл жұмысқа. Көркейген елде біздің де әніміз шарықтай беретіні ол сөзсіз. Ал Қарағандыда сенбілікке жалпы 25 мыңдай адам шықты. Олар шаһардың шеткі аумақтарында қоқыстан тазартты. Коммуналдық кәсіпорыннан 150 техника мен 200 жұмысшы жұмылдырылған. Игі бастаманың нәтижесінде қаладан 1,5 мың тонна қалдық шығарылып, полигонға төгілді. Осы сенбілікке біздің қаламыздың жастары, волонтерлері атсалысып қатысып жатыр. Сол шын айтсақ, қоқыс өте көп. Соның бәрін жинап біз полигонға апарамыз. Әркім өзінен бастаса, өзінің тұрған жерін жинаса, ол біздің қаламыздың экологиялық жағдайы жақсы болады. Таза Қазақстан науқаны аясында тұтас елді көгалдандыруға мән берілуі керек. Президент су тасқынына қарсы іс-шараларды үйлестіру және салдарын жою жөніндегі республикалық штабтың отырысында тиісті тапсырма берді. Кстати, вот в регионах, которые не попали под паводки, су тасқынына ұшырамаған өңірлерде менің тапсырмаммен таза Қазақстан науқаны басталды. Мен әкімдердің бәріне бұл бір реттік науқан емес екенін ескерттім. Басқаша айтқанда, сенбілікке шығып, жұмыс деген сыңай танытып, көз бояушылық жасауға болмайды. Көршілес елдердегі секілді бізге де Қазақстанды көгалдандыру, өңірлер мен қалалардың аумақтарын тазарту жұмыстарын үнемі жүргізу керек. Президент пәрменінен кейін көгалдандыру жұмыстары жүйелі жолға қойылды. Табиғат жанашырлары мен тұрғындар да мұны жете түсініп, барынша атсалысуда. Аймақтағы тілшілердің көмегімен Еркебұлан Смадияров, 24 кезет. Солтүстік Қазақстан облысында су тасқынынан зардап шеккен азаматтарға толық көлемде өтемақы төленеді. Бұл туралы облыс әкімі жергілікті халықпен кездесуде мәлімдеді. Бұған дейін құтқарушылар Заречный және Былғары кентінің, Ойқаланың, Тепличный, Прибрежный, Бескөл ауылдарының тұрғындарын эвакуациялады. Биылғы су тасқыны рекордтық көрсеткішке жетті. Оған қоса бір күн бұрын облыс орталығы сусыз қалған еді. Су тасқынымен қатты мұз ағыны қаладағы электр бағандарын зақымдады. Қалпына келтіру жұмыстары әлі жалғасуда. Премьер-министрдің бірінші орынбасары Роман Склярдың тапсырмасы бойынша қосымша сумен қамту желісі іске қосылды. Қаладағы су жүйесі біртіндеп қалыпқа келтіріліп жатыр. Зардап шеккендерге шұғыл психологиялық және ақпараттық қолдау көрсетілуде. Ақтөбе облысындағы Нұра ауылынан 43 адам эвакуацияланды. Оның 23-ші бала. Құтқару операциясына ұлттық гвардия өкілдері жұмылдырылды. Тасқыннан зардап шеккен тұрғындардың бәрі тікұшақпен Ырғыз ауданының орталығына жеткізілді. Соңғы мәлімет бойынша құтқарушылар қауіпті аймақтан 1200-ден аса адамды көшіріп, су басқан аймаққа 91 тонна гуманитарлық жүк жеткізген.
Атырауда барлық күш қаланы тасқыннан қорғауға жұмылдырылған. Жайық өзенінің жағалауы 107 учаскеге бөлініп, бөгеттер тұрғызылып жатыр. Бұл жұмыстарға 600-дей техника мен 3000-дей адам тартылды. Сонымен қатар өрсуын шақырға кіргізбей, Каспий теңізіне бағыттайтын бұрынғы су жүйелеріне қосымша 24 шақырымдық канал құрылысы қолға алынды. Оның тереңдігі 2, ені 7 метр болады. Екі күн бойымен қарап жүрім, түгел қалық кішкентайынан үлкенінен бастап, бәрі сол жұмыста істеп жүр. Жайық бойындағы мына тұрған ауылдарда, Махамбеттен бастап, бәрі келді мекендер суға қарсы жұмысын істеп жатыр. Жергілікті атқарушы органда өзіне қолына келген көмектерін бәрін беріп жатыр. Бірінші техника, екіншісі жағармай, сол мәселе шешіліп жатыр. Мәжіліс депутаттары бүгін Жылой ауданына барып, тасқыннан кейінгі жағдаймен танысты. Тұрғындармен кездесіп, ұсыныс пікірлерін тыңдады. Жұртшылық несиені өтеу мерзімін кейінге шегеру, бағалау комиссиясының құрамына жергілікті тұрғындарды енгізу сияқты мәселелерді көтерді. Жылойда 3000-ға жуық үй мен ғимарат суға кетті. Орталық стадион мен базарды да су шайды. Әзірге қалпына келтіру жұмыстарының қашанға созылатыны беймәлім. Ауданға келген депутаттарға тұрғындар өз ұсыныстары мен талаптарын жеткізді. Тиімді керек бізге көп. Неге десе мына үйлер ертең шарбағына кіргенде үйіне кіре алмайды олар бар ғой. Шарбағына кезі қойып, үйлерін кептіріп, жаңа жұмыстарын жасау керек та. Халық қалаулылары әр мәселе жеке қаралатынын айтты. Барлығында енді біз тізбелеп жазып, барлығында өзімізге түртіп алып жатырмыз. Енді Астанаға барған соң басқа-басқа құлсары мәселесі Қазақстан бойынша арнайы қаралу керек деп есептеймін. Өйткені құлсарының проблемасы шын мәнінде де өте жоғары, ерекше. Комиссия құрылып жатыр ғой, одан міндетті түрде бұл мәселені көтереміз. Тергеу жүріп қылмыстық іс қозғау керек деп ойлаймын. Біздің депутаттар келген соң бір бөгетті көзінше мына резонанс болғаннан кейін арнайы ашқан, ол сен судың ағатын арналарын бітеп тастасаң, ол ауылға жайылмағанда қайтеді. Тұрғындарды экология мәселесі де алаңдатады. Тасқыннан кейінгі қауіп деңгейін анықтау үшін экологиялық комиссия құру маңызды. Халық қалаулылары айтылған ұсыныстар назардан тыс қалмайтынын жеткізді. Қазір білім беру мәселесі де өзекті. Жылой ауданынан эвакуацияланған 29 мыңнан аса адамның 7 мыңға жуығы бала. Олардың онлайн білім алу үшін жағдай жасалу керек, дейді депутаттар. Маңызды талаптың бірі мына оқушылардың мәселесі болды, өзім қойған. Батыс Қазақстан облысынан келген кезде оқушыларды емтихан мен сынақтан босату керек дедім. Эвакуациялық орталықта толықтай онлайн түрде білім бағдарламасын меңгеру мүмкіндігі жоқ азаматтар. Өйткені үлкеніңде, кішіңде, балаңда, кәріңде, жасыңда жатыр. Қай жерінде оқисың оны? Мәжіліс депутаттарымен кездескен тұрғындар табиғи апаттан келген шығынды бағалайтын комиссияға жергілікті белсенділердің қосылғанын жөн деп санайды. Елдің ішінде белсенді азаматтар бар екен, соларды осы ертең мына зардап шеккен, мына бағалайтын комиссия жұмыс жасаған кезде соның құрамына енгізсе екен деп отыр. Барлық мәселе келетін қаржы, жұмсалатын мемлекеттің жаңа бюджеттің ақшалары бәрі ашық болсын, ешқайда ұрланып кетпесін, жемқорлық болмасын, біз өзіміз аралассақ деген талап қойып отыр. Ол талаптың бәрі дұрыс деп есептейміз. Жалпы қазір Жылой ауданындағы жағдай тұрақталып, Құлсары қаласында су сору жұмыстары екі ауысыммен жүріп жатыр. Асланбек Шығыр, Амантай Мәтенов, Арман Ақшабаев, 24 кезеп, Атырау облысынан. Су тасқынынан зардап шеккен тұрғындардың ешқайсызда қиындықпен жалғыз қалмайды. Мемлекет тарапынан жан жақты көмек көрсетіледі. Аймақтарға аттанған парламент депутаттары ел жұртпен кездесіп, халықты сабыр сақтап, ресми ақпарат көздеріне сенуге шақырды. Бүгін Оралға барған сенатор Ләззат Ырысбекова су тасқынының алдын алу жұмыстарының барысымен танысты. Биыл өңірде 1155 үй мен 830 саяжайды су алды. 13 мың адам эвакуацияланды. Қазір кіші өзендер арнасына түскенімен, енді санаулы күннен соң жайық өзені тасиды деген болжам бар. Соған байланысты жайықтың бойындағы 94 елді мекен мен Орал қаласында өзен жағалауына бөгеттер салынып жатыр. Всем пострадавшим от паводка будет оказана материальная помощь. Мемлекет басшысының тапсырмасы бар. Үйлер қалпына келтіріледі, дүние мүліктің шығыны өтеледі. Ең бастысы өңірде адамдар аман. Алда тағы үлкен тасқын келе жатыр. Жағдай күрделі, болжамдар әртүрлі. Бірақ қалай болғанда да дүрбелеңге салынбай, біріге қимылдауымыз, ресми ақпаратқа сенуіміз керек. Қоғам болып жұмылғанда ғана кез келген қиындықты еңсереміз.
Елордада белсенділерден құралған сауап тобы тасқыннан зардап шеккен өңірлерге гуманитарлық көмек беріп жатыр. Бұған дейін Ақтөбеге 1 тонна жүк жіберсе, енді дәл сондай мөлшерде Батыс Қазақстан облысына азық-түлікпен заттар жөнелтпек. Қойма және транспортпен қамтамасыз ету үшін оларға өзге еріктілер де қол ұшын созды. Сын сағатта аймақтардағы ахуалға бейжай қарай алмаймыз, дейді белсенділер. Сауап тобының жалпы мынау келіп жатқан продуктысын қабылдап алып жатырмыз. Оны да мінекей бүгін ертең осында жиналғаннан кейін үлкен-үлкен мәшинелерге тиеп, сол батысқа жібереміз деген ойымыз бар. Су апатынан зардап шеккен тұрғындарға біз өзіміз қалыс қалмай осы оралдық тұрғындарға да көмектесейік деп шештік. Атырау өлкесінде бұл қапшық тапшылығы болып жатыр деп естіп жатырмыз. Біз Атырауға енді былай жинауды енді бастаймыз. Елдегі 16 шипажай су тасқынан зардап шеккендерді тегін қабылдайды. Денсаулық сақтау министрлігінің хабарлауынша, санаторийлік курорттық ұйымның 12-сі Түркістан облысында орналасқан. Бұдан бөлек Бурабай, Семей, Алматы және Ақтөбе облысының Алға кентіндегі шипажайлар да жапа шеккен азаматтарды қабылдайды. Жалпы алғанда бұл нысандар бір мезгілде 190 адамға қызмет көрсете алады. 14 күнге дейін жалғасатын оңалту курсында зардап шеккендердің барлығына, соның ішінде балаларға қажетті медициналық және психологиялық көмек көрсетіледі. Сейчас туда еще это там затолкать. Айда Балаева су тасқыны туралы жалған ақпарат таратпауға шақырды. Мәдениет және ақпарат министрінің айтуынша, кей тұрғындар осылайша дүрбелең тудырып, құтқарушылардың жұмысына кедергі келтіріп жатыр. Ақпарат саласына жүргізілген мониторинг барысында осындай 29 дерек анықталған. Мәселен, Ақтөбедегі су қоймасы шлюздерін ашу туралы әлеуметтік желіде жалған ақпарат тараған. Оны кейін облыс әкімдігі жоққа шығарды. Ал Қостанай облысының әкімдігі Бейімбет Майлин ауданындағы Аят өзені арқылы өтетін көпірдің бір бөлігін құлауы. Сондай өңірдегі мал қорымдарын су басқаны туралы хабарламаның жалған екенін растады. Сондықтан Аида Балаева тек ресми және расталған ақпаратқа сеніңіздер. Барлық күмәнді фактілерді бірнеше рет тексеріңіз және оны ары қарай таратпаңыз деп ескертті. Елде жылдан жылға жол үстінде мал қағып апатқа ұшырау дерегі жиілеп барады. Былтыр 100-ге жуық осындай оқыс оқиға болып, салдарынан 40-қа жуық адам қаза тапты. Түркістан облысында жыл басынан бері үй жануарларының қатысуымен 8 жол көлік оқиғасы тіркелген. Одан бір адам қаза тауып, 12 жолаушы түрлі дене жарақатын алды. Мұндай қайғылы жайттардың дені ақылы жолдарда болып жатыр. Автобанға қоршау қойылмай, апат тыйылмайды, дейді жүргізушілер. Елді мекеннің үстінен басып өтетін ақылы жолдың бойында темір қоршау болуы тиіс. Бұл біріншіден жүргізушілердің қауіпсіздігі. Және түнгі мезгілде қараусыз қалған төрт түлік малдың жолдың үстіне шығып кетпеу үшін маңызды. Өздеріңіз көріп тұрсыздар, елді мекеннің маңы ақылы жол. Автобанның екі жағы да ашық. Үй жануарлары кез келген уақытта жолдың үстіне шығып кетуі әбден мүмкін. Мұндай жағдайда әр шақырымына ақы төлеп жүрген жүргізушілердің жолда мал қағып, басы дауға қалатын сәттерде аз емес. Біреуге мал қайғы, біреуге жан қайғы. Жол апаты көбіне трассада мал жүру белгісі жоқ жерде және түнгі уақытта болады. Жүргізушілер түнгі мезгілде қараусыз жүрген малдың жолға шығып кетуі жиі болатын айтады. Сондықтан ақылы жолға қоршау керек, дейді. Бұл жерде мынау мал өсіретін ауылдар көп. Ол малды түнде ешкім қамамайды қазір. Оны мал ғой, айуан ешкім байлап отырмайды ғой. Сол үшін қоршау қойған дұрыс. Мен өзім алдымнан талай рет шықты да. Сиыр қара болып тұрады, қоңыр болып тұрады түнде. Енді мына 110 ғой трассы. Енді 110 трассада 60-70-пен айдамайсыз ғой. Аттың үйірі өтіп қалатын болса, олар ол жай жүрген қарамайды. Келген бойы капоттың үстіне шығып кетеді. Сондай жағдайда болып тұрады. Соның үшін жаңа агрегаттарын қоюға тілектеспін. Мал деген толып жатыр. Түндерде көріп жатырмыз, авариялар көбейіп жатыр. Оны қарау керек, оның негізі. Мына біздің оңтүстік жылы ғой. Малдар ерте шығып кетеді жолға. Екі жақ бірдей қоршалса, біз әрқашан қолдаймыз оны.
Түркістан облысында 324 шақырым болатын екі ақылы жол бар. Олар Алматы-Ташкент, Самара-Шымкент бағыттары. Екеуі де бір-бір санатына жатады. Соған сәйкес ақылы жолда елді мекен аумағында малға бөгет болатын қоршау болуы керек. Бүгінде бұндай қоршау Алматы-Ташкент бағытындағы жолда 20 шақырым, ал Самара-Шымкент бағытында 6 шақырым жолда ғана бар. Қазавтожол компаниясы биыл қоршау санын арттырамыз деп отыр. Шымкент пен Сарыағаштың бағытына биылға біз кіргізіп отырмыз. Шарба орта жөндеу есебінен. Одан кейін мынау Сыпатаевтан шыққаннан кейін Темірланға дейін ара қашықтыққа ол жерде де кіргіздік орта жөндеуге. Қазіргі таңда біз ұсыныс бердік орталық аппаратқа. Қызылорданың границасынан Шымкентке дейінгі ара қашықтыққа забор қою. Мынау қазір қаралуда ол. Қазіргі таңда бізде бір учаскеге 2 миллиард 900 миллион ақша. Жауаптылардың айтуынша, биыл өңірде ұзындығы 68 шақырым болатын ақылы жолдың бойына қоршау қою жоспарланып отыр. Оның ішінде Түркістан, Шымкент, Ташкент бағыты да бар. Заң бойынша мал жүру белгісі жоқ жерде оқыс жағдай болса, үй жануарын қараусыз қалдырған үшін үй иесі 2 айлық есептік көрсеткіш, ал денсаулыққа зиян келтірсе 10 айлық есептік көрсеткіш көлемінде өтемақы төлейді. Сондай-ақ түнгі уақытта белгіленген жылдамдықпен келе жатып апат болса, онда жүргізушіге де жаза жеңілдейді. Жалпы жылына жануарлардың қатысуымен қанша апат болатыны нақты белгісіз. Себебі жол апатынан адам зардап шекпесе, оқиға құзырлы органдардың тіркеуіне алынбайды. Биыл жолдарға қоршау қойылса, бұл фактілер азаятыны анық. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Қуаныш Әбуов, 24 кезе, Түркістаннан. Белгілі күйші композитор, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Әбдімомын Желдібаев 90 жасқа қараған шағында дүниеден өтті. Мемлекет басшысы композитордың отбасы мен жақын туыстарына көңіл айтты. Әбдімомын Желдібайұлы киелі күй өнерінің көкжиегін кеңейткен дарын иесі. Ұлағатты ұстаз болды. Бар саналы ғұмырын төл мұрамызды насихаттауға арнап, еліміздің мәдениеті мен руханиятын дамытуға айрықша еңбек сіңірді. Ерке сылқым сияқты өміршең күйлерімен жұртшылықтың ықыласына бөленді. Өнегелі өмір сүріп, соңына музыкалық мол мұра қалдырған Әбдімомын Желдібайұлының жарқын бейнесі халқымыздың жүрегінде мәңгі сақталады. Марқұмның иманы саламат, жаны жәннатта болсын деп жазылған жеделхатта. Тарихты күймен тәпсірлеп, танымды жырмен тасқындатқан тұлғаның бірі Әбдімомын Желдібаев. Елге еңбегі сіңген бір туар тұлға, парасат және құрмет ордендерінің егері. Композитор Жамбыл облысы Шу ауданында дүниеге келген. Ол өскен өңірін күмбірлеген күйіне қосып жырлаған. Армиядан кейін консерваторияға түскен бұл кісі Құпыш Мұқитовтың класс домбырасына түседі. Соны бітіргеннен кейін Жамбыл облысына барып, Шу еліне барып, өзінің еліне барып қызмет жасайды. Мәдениет үйінде директор болады, сол жерде оркестр құрады, сол жерде өзінің ауылында ауылының өнерін көтереді. Ең бірінші домбыра үйірмесін ашады бұл кісі, солай-солай, бірақ консерваторияда жүргенде бұл ақырындап күй шығарады, Нұрғиса Тілендиевке көрсетеді, біраз күйлері Әсет Бейсеуіппен бірге оқыған екен бұл кісі. Белгілі композитор Шу аудандық мәдениет бөлімінің меңгерушісі де болып қызмет етті. Шу еркесі халық аспаптар ансамбліне де жетекшілік етіп, талай шәкірт тәрбиеледі. Атамыздың алдына барып, өзіміздің күйлерімізді көрсетіп, шығарып жүрген, міне сіздің жолыңызды жалғап жатырмыз, міне осындай деген кезде әр күйімді тыңдап, өзінің пікірін айтып, бағытын айтып, жөн сілтеп дегендей батасын беріп, әр күйге өзінің мінездемесін, жаңа болашағын, жалпы қалай естейтін, қалай көретін, оқысы өзінің бағасын беріп отыратын. Жиі сол шығармашылық тақырыпта, күй тақырыпында, қазақ мәдениет тақырыпында әңгімелесетінбіз. Күйшінің шоқтығы биік шығармаларының бірі Ерке сылқым. Әлемнің талай сахнасында шырқалған әйгілі күй. Халық жазушысы Шерхан Мұртаза, Әбдімомынның Ерке сылқымы қазақ өнерінің алтын қорында мәңгі сақталатын қанатты туынды деп жоғары баға берген еді. Мен орташа домбырашы болдым дейді өзі ол кісі. Бірақ күйлері жаңа өздеріңіз білгендей Ерке сылқымы қандай керемет. Ол Ерке сылқымға қандай күйге қазір ескерткіш қойып отыр мысалы. Тек қана автордың өзіне қояды. А мен жерде Жамбылда мысалы ескерткіш, Ерке сылқымның өзіне ескерткіш қойылды. Сондықтан ойлаймын, алдыда оқысының өзі өмірден кеткен менде оқысының өнері өлмейді. Ерке сылқымы өмір бақи ғасырдан ғасырға жетеді деп ойлаймын.
Дәулескер күйші саналы ғымырында өскелен ұрпаққа ұлттық өнерімізді дәріптеді. Адал еңбегімен халықтың құрметіне бөлендіп, артында өшпес із қалдырды. Су тасқыннан зардап шеккен өңірлер әлеуметтік азық-түлікпен үздіксіз қамтамасыз етілуде. Ел бойынша бір аптада азық-түліктің орташа бағасы 0,1%-ға төмендеді. Бұл ретте өңірлік тұрақтандыру қорлары маңызды рөл атқарды. Ақтөбе облысынан оралған вице-премьер Серік Жұманғарин өңірлердегі әсіресе су тасқыннан зардап шеккен аймақтардағы әлеуметтік тауарлардың бағасы мен қолжетімділік жағдайы бойынша кеңес өткізді. Қоршаған ортаның тазалығы ауладан басталуы тиіс. Осылай деген елорда тұрғындары көрші көлем болып, өз үйлерінің айналасын қоқыстан тазартты. Акцияға балалар да қатысып, ата-аналарды оларды табиғатты қорғауға және аялауға баулады. Әсем әуеннің ырғағымен ән шырқап, ауланы тазартып жатқан Рахымжан Қошқарбаев көшесінің тұрғындары. Мұндағы көрші көлем экологиялық акцияны ортақ мерекеге айналдырды. Таң атысымен кәрі жасы құрал саймандарының қолын алып, тұрғын үй кешенінің айналасын мұнтаздай таза етті. Адамның көңілі таза болады, аула таза болса, адамның бақытты да жанады, балаларында нұры болады деген сияқты. Сондықтан міне өзіміздің ауламыздан бастап жатырмыз, өсетін тұрғындарымыз. Сондықтан әр сенбіде осылай тазалық бола берсін, тазалық күні. Біз әрқашанда ризамыз, қатысамыз. Таптаза күйге енген аула көрші көлемнің ауыз біршілігін айқындап тұрғандай, қаладағы өзге тұрғын үй кешендерінде де осындай көрініс байқалды. Әр ауладан ондаған қапшық қоқыс шығарылған. Тұрғындарымыз бәрі шығып, өзіміздің ауламыздың тазалығын өзіміздің мәдениетіміз деп түсінеміз. Бұл бірінші сенбілік болмайды. Алда әлі тағы да 2-3 сенбілігіміз бар жоспарлаған. Менің ойымша, әр тұрғын өзінің тұратын жерін таза ұстаса, ол біздің болашағымыз. Келер ұрпаққа біз таза экологиялық не қалдырып жатсақ, соның өзі үлкен бір қуанышты болады. Тұрғындар экологиялық акцияны жиі өткізіп тұруға әзір. Таза өлке, киелі мекен, жасыл аймақ, өнегелі ұрпақ және мөлдір бұлақ деп аталған апталықтар негізінде көшелерді, тарихи ескерткіштер мен өзен көлдерді қоқыстан тазартып, көшеттер отырғызады. Еркебас Мадияров, 24 кезет. Бүгін 105 мыңнан аса елордалық оқушы да Таза Қазақстан республикалық акциясына қатысты. Олар өз мектептерінің ауласын қоқыстан тазартып қана қоймай, қоршаған ортаны аялауды үйренді. Бүгін демалыс болғанына қарамастан ол қыздар түгел мектепке келді, бірақ бұл жолы сыныпта емес, сыртта жүріп тазалық шарасына үлес қосты. Бірі ағаш түбін әктесе, енді бірі топырақ қопсытып, мектеп ауласын қоқыстан тазартты. Ар жағында ағаш егіп жатыр, сосын тағы ары қарай жаңағыдай ақтап жатыр дегенде ағаштардың түптерін, сосын мынау ақсыздықтарды қайтадан жаңартып, мектеп ауласын сыпырып, сондай жұмыстармен айналысып жатырмыз. Төменгі сынып оқушылар да бар, жоғары сынып оқушылар, бәріміз жұмыла бірігіп атсалысып жатырмыз. Мектеп біздің екінші үйіміз. Мектептің ауласы таза, әдемі болуын қалаймыз. Сондықтан мен бүгін әкеммен, анаммен сенбілікке келдім. Экологиялық акция бір мезетте барлық білім беру ұйымдарында өтті. Оған бас аяғы 105 мыңнан астам оқушы қатысты. Бір қуантарлығы балалардың бастамасын үйдің үлкендері де қолда келген. Білім беру ұйымдарында танымдық сағаттар, экожобалар, байқаулар сынды көптеген шаралар ұйымдастырылды. Биыл да бізде елордалық оқушыларға арналған түлектер аллеясын, сонымен қатар колледждерде студенттер аллеясын құру, одан бөлек бізде жаңағы оқушыларға арналған тарихи ескерткіштердің орындарында тазалық жұмыстарын жүргізу арқылы танымдық сабақтар өткізу жоспарда көрсетілген. Айта кетейік, Таза Қазақстан акциясы ел аумағында 5 апта бойына жалғасады. Әр сенбілік белгілі бір тақырыпқа арналып, соған сай абаттандыру мен көгалдандыру жұмыстары жасалады. Назерке Тоқжан, 24 кезет. Әзірге осы жаңалық күтіңіз.